Сәлеметсіңдер ме менің ақылды оқушыларым. Шәкірт онлайн мектебі сендермен мен Аяулым Нышанбайқызы. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз балалар негізгі және туынды етістік деп аталады. Жалпы балалар біз негізгі және туынды етістіктің 4-ші тақырыбын өтіп жатырмыз. Етістіктің түрлерін үйренеміз. Мәтіндерді оқып өзара салыстыр. Ұқсастығы менен айырмашылығын тап. Бізге 2 мәтін берілген. Өмірбаян мен Бауыржан Момышұлы 1910 жылдың 24 желтоқсанында Жамбыл облысының Жуалы ауданындағы Көлбастау мекенінде дүниеге келдім. Әкем ел арасында ағаш ұстасы және етікші зергерлігімен танымал болған. Анам Рәзия дүниеден ерте өтіп 3 жасымнан бастап қыз тумас әжемнің қолында өстім. 7 жылдық мектепті бітіргеннен кейін біраз уақыт мұғалім болдым. Кейін кезекті әскери міндетімді өтеп, запастағы командир атағын алдым. Туған ауылға қайтып оралған соң біраз жыл қаржы мекемесінде қызмет істедім. 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталысымен даңқты генерал-майор Иван Васильевич Панфиловтың басшылығымен құрылған дивизияға қабылданып, соғысқа аттандым дейді. Жалпы өмірбаянын жазып отыр. Құлын мінген бала. Бауыржан да ауылда өсті. Оның боз құлыны бар еді. Боз құлын Бауыржанның қасынан қалмайтын. Ол құлынның үстіне секіріп мініп шаба жөнелетін. Құрдастары құлын мінген баланың соңынан жүгіріп таң қалатын. Сонда Бауыржан құлынның кекілінен сипап, "Бұл тайбурыл, мен Қобыланды батырмын" дейтін құрбыларына мақтанып. Боз құлын ақ боз ат болды. Бала Бауыржан ер жетті. Ол фашистерден отанын қорғаған атақты батыр атанды. Мәтіндер кім туралы? Екеуі де Бауыржан Момышұлы туралы, я? Қай мәтін бірінші жақтан айтылған? Бірінші жақ дегеніміз мен. Демек, мен деп қайсысы айтып тұр? Әрине біріншісі, я? Мәтіндерден түсініксіз сөздерді теріп жаз, мағынасын сөздіктен біліп ал. Балалар, қандай сөздерді түсінбедік? Соны теріп жазып, сөздіктен біліп аламыз. Өз отбасының бір мүшесінің өмірбаянын үлкендердің көмегімен жазып көр. Балалар, өз отбасының, мысалы, сендер аналарының, әкелерінің, менің анамның аты Рәзия. Ол 1966 жылы дүниеге келген. Қазірде ол осындай аурухана жұмыс істейді. Немесе немен айналысып жатыр? Ол қазірде мұғалім деген сияқты мына үлгіге сүйеніп, өмірбаянға сүйеніп, өмірбаянын жазыңдар. Көп нүктенің орнына жақша ішіндегі сөздердің тиістісін жалғап, сөздерді көшіріп жаз. Ұсақ та, жаңа ла, я? Ұсақ та, жаңа ла, оңда, ірі ле. Неге ірі ла демедік? Себебі түбір сөздің әріптері жіңішке болғандықтан қосымшада жіңішке болады балалар. Көркем де, шеге ле. Міне осылай анықтаймыз балалар. Шығармашылық үзіліс. Керісінше жұмбақ, сөз жұмбаққа сөздер құрастыр. Ол үшін оқулық соңында берілген түсіндірме сөздікті басшылыққа ал. Бізге жалпы мыналар берілген екен, я? Бізге беріліп қойылған, табылып қойылған. Ал енді біз тек қана сұрақ құрастырайық. Біріншісіне құрап қойайық. Тырма қай кезде қолданылады? Яғни былай қойсақ болады. Тырма құралдардың бірі, егістік құралдарының бірі. Тырма болады. Ал бұл тігінен, я? Ал көлденеңнен сабын, жуынатын зат дейсіңдер. Сонда сабын болады. Әдемі сөзінің синонимі. Екіншісі көлденеңінен көркем, ал екіншісі тігінен жоқ екен, я? Үшіншісі ақын, өлең жазатын адам. Кім? Ақын. Осылай құрасақ болады. Бұл сабақтан не үйрендім? Етістікті еске түсірдім. Сонымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау, саламатта болыңдар.